Ұлттық валюта нығайып келеді, Қазақстан қор нарығында доллар тағы арзандады. Бүгінгі сауда-саттықта Америка валютасының бағамы 1 теңге 79 тиынға төмендеді. Еуро 9 теңге 40 тиынға арзандады, ал рубль айырбаста орындарында 7 теңгеге саудаланып жатыр. Ұлттық банктің мәліметіне қарағанда маусымда доллар сатып алу қарқыны бәсеңдеген. Өткен айда халық 91 миллиард теңгеге шетел валютасын сатып алған. Мамырмен салыстырғанда шығын 2,5 есе төмендеген.